Түркістан облысында алдағы жылту маусымына дайындық басталды. Облыс әкімі Дархан Сатыбалды осы мәселеге жауапты басшыларды жинап, тиісті тапсырмалар берді. Қазірдің өзінде өңірде елді мекендерді газбен қамту, бюджеттік мекемелерді, білім ұяларының қазандықтарын газ жүйесіне ауыстыру жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Нәтижесінде биыл тұрғындардың көмірді тұтыну көлемі 82 мың тоннаға, ал бюджеттік мекемелердікі 36 мың тоннаға төмендеген. Қала аудан әкімдері осын қамтамасыз ету керек. Газ бердік па елді мекенге, солардың бәрін абонирование жасау керек. Бюджет мекемелері түсінікті, бізде анау мектептер ғой көбісі. Маған нәтиже керек, апта сайын қараймыз ғой, сіздер динамиканы дұрыс көрсеткіш болу керек қой. Қамтамасыз етіңіздер, егер де істемеймін деген аудан қала әкімдері болса, оны айтыңыздар. Енді бұл жұмыс қой біздің. Сондай-ақ аймақта 2024-2025 жылдарға арналған көмірмен қамту жұмыстары жүріп жатыр. Өңірдің жалпы қажеттілігі 778 мың тонна. Оның ішінде бюджеттік мекемелерге қажеттілік 104,5 мың тонна болса, жылу беретін кәсіпорындарға 4,8 мың тонна, жеке тұрғындарға 386,1 мың тонна, ал жылыжайларға 282,9 мың тонна көмір қажет. Мамыр мен шілде аралығында 88,2 мың тонна көмір жеткізілген. Көмірдің бүгінгі таңда жаңағы тұйықтарға жеткізілгені ол 88,182 тоннаны құрап отыр. Онда бізде мына Арыс қаласында 7038, Түркістанда 15870, Отырарда 1518, Ордабасыда 1518, Сайрамда 9798, Сарыағашта 31,000 жаңағы тонна көміріміз бар. Одан бөлек мынау Шымкентте бізде 32223 тонна көмір келген. Соның ішінде мынау бізде жақын Шымкентке жақын Ордабасы, Сайрам, Қазығұрт аудандары алуға мүмкіндік бар.